Ақтауда жылу желілерін жаңарту жұмыстары жалғасып жатыр. 250-ге жуық адам магистральдық жылу желілерін жаңарту жұмыстарына жұмылдырылған. Тұрғын үйлерге жылу беру маусымы жақындаған соң дамылсыз еңбек етуде. Қалада құбырларды қазып ауыстырып жатқан 11 участок бар. Ақтауда жылу құбырлары 60 жылда алғаш рет жаңартылып жатыр. Биыл 11 шақырым құбыр ауыстырылады. Қазіргі сәтте дәнекерлеушілердің жұмысы қарбалас жүріп жатыр. Берілген объекті 3-ші КП мен 8-ші КП-ның аралығы ол жерде енді 98% бітіп тұр. Шамамен бір 10 шақты күнде толықтай бітіреміз деген ойдамыз. Енді осының бәрі халық үшін ғой. Осы істеп жатқан жұмысымызға мақтанамыз. Бізге берілген объекті 3-ші КП мен 8-ші КП-ның аралығында енді қазіргі таңда 98% бітіп тұр. Шамамен енді бір 10 шақты күнде толықтай бітіреміз. Енді осының бәрі халық үшін ғой енді. Осы істеп жатқан жұмысымызды мақтанамыз.